Қазақстанда жастардың әскери қозғалысын дамытуға арналған республикалық бағдарлама түзілуі мүмкін. Әскери патриоттық жұмысты жетілдіру мәселелер жөніндегі ведомствоаралық кездесуде сенат депутаты Дариға Назарбаева осындай бастама көтерді. Шараға министрлер, күш құрылымдарының өкілдері, халық қалаулылары мен кадет сыныптарының шәкірттері қатысты. Жиында айтылған ұсыныстардың бірқатары жоғарғы палатаның кезекті отырысында қаралатын болды. Қарулы күштердің қатарында азаматтық борыштарыңызды өтеп, еліміздің шекарасын күзетіп, аналарыңыздың ұйқысын тыныш ету сенімі сіздердің қолдарыңызда. Осы жұмысқа жақсылап тұрып, мінекей қатысып отырғандарыңызға белсенді түрде бәріңіз осы жерде жиналып, өздеріңіздің патриоттық сезімдеріңізді көрсеткендеріңізге алғысымды білдіргім келеді.